Ассаламу алейкум, қадірмен дүгірілмен, тікелей эфирде қорытын жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо дырмада Айгүл Жұмашқызы. Алматы облысында алдағы парламент сайлауында дайындық жұмыстары басталды. Бүгін облыс әкімі аудан қала әкімдерін жинап, маңызды шараға әзірлікті пысықтады. Амандық Аббасұлының айтуынша, ендігі міндет келер жыл басында болатын парламент мәжілісімен жергілікті мәслихат сайлауын сапалы әрі жақсы ұйымдастыру. Ашық, әділ өтуіне күш салу. Бастысы сайлау барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып өткізілуі тиіс. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан Республикасы парламентінің сайлауымен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 2021 жылдың 10-шы қаңтарында өтеді. Бұл аса маңызды сайлау. Барлықтарыңызды жауапты болуға шақырамын. Әрбіріңіз бұл шараның маңызы мен салмағын сезініңіздер. Жергілікті жерде сайлауға дайындық жұмыстарын пысықтап, кері байланысты нығайтыңыздар. Ел даму жолындағы ортақ мүддеге бір кісідей атсалысуымыз керек. Тығылып той жасау тыйылмай тұр. Бүгін Талдықорғанда тапа-тал түсте 4-1-дей қуаныш басталмай жатып тоқтатылды. Қаулын елемей қауым жинаған тойхана әкімшілермен заңды тұлғалар айыппұл арқалады. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов бастаған мониторинг тобы шаһардағы 10-нан аса ресторан кафені тексеріп қайтты. Қаланың қақ ортасындағы тойхана, түс тойдың дәл қызған кезі. Бұл жерде шағын құдалық өтіп жатыр екен. 4 стол, 40 адам. Қуаныш иесі болмайтынын біле тұра жасадым деп ақталады. Той өтіп отыр. Бізге 40 адамға болады деген сөз жасалынды. Болмайды. Үйге үйіп қонақ шақырмаңыз, топ жинамаңыз деген ескертпелердің елге айтылып келе жатқанына жарты жылдан асты. Талап ортақ, заң ортақ. Өзгенің де, өзінің де қауіпсіздігіне бейжай қараған тойхана әкімшілігіне мұнда айыппұл салынды. Шамамен 4 миллион теңге. Ауыл кафесінде де ауылдастар жиналыпты. 15 шақты адам сенбілік кешті көңілді өткізіп отыр. Бірақ арақашықтық, санитарлық талап мүлде көрінбейді. Мониторинг тобы азаматтардың шұғыл тарауларына пәрмен берді. Сауықтан бұрын денсаулық маңызды екенін баса айтты. Если вот такие мероприятия будут проводиться везде, то мы не справимся, мы не спасем ваши жизни, если вы друг друга заразите. Бұл тойхананың арты, бірақ қазір, дәл қазір автотұраққа ұқсайды, себебі тойға келген қонақтар көліктерін осында тығып қойған. Шамамен 10 шақты машина осында тұр. Toyota, Nissan, Mercedes көліктердің түр-түрін табасыз мұнан. Тойға келген тойшыл қауым көрінбес үшін ғимараттың артына жасырыпты темір тұлпарларын. Алдыңғы есікті құлыптап, өздері де артқы жақтан кіріп шығып жатыр. Бірақ мониторинг тобының назарынан тыс қалмады. Білесіз қойда, бас санитарлық дәрігердің қаулы бар. Осындай тойларда өткізуге болмайды қазір таңда. Тойдағы қызмет көрсетуші қыз жігіттерде карантин талаптарын ұмытқан. Бетперде тағуды ұят көрді ме, өздерімен алмапты. Қаз бар, кекелейм? Қалай бар, кекелейм? Уже қанша бір сағат жүрсін осын. Кім біреді, может, ауру шығыны болмайды. Сен өзің денсаулығың нетпейсің ме? Жалпы бір күндік рейд барысында мониторинг тобы 10-нан аса ресторан кафені аралап қайтты. Есіктен ентелеген індетке қарамастан бәрінде той, қуаныш. Алайда ертеңгі күннің амандығын бүгіннен ойлаған жөн. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өңірде жиын терін науқан аяқталуға жақын. Биыл Талғар ауданында 30 мың гектар жерге дәнді дақыл себілген. Жартысынан астамы қазіргі күні шаруалар жинап үлгерді. Жаздың құрғақ болғанына қарамастан орташа өнімділік былтырға қарағанда жоғары деп отыр. Жауапты науқандағы атқарылған жұмыстар Байсерке агрокәсіптік кешенінде пысықталды. Дала диқандары бас қосып алдағы мақсат міндеттер межеледі. Байсерке агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көп салалы шаруашылық. Мұнда агро сектордың барлық бағытымен айналысады. Мал өсіру, егіншілік, өсімдік шаруашылығы, ет пен сүт өнімдерін өңдеу жолға қойылған. Егістік алқаптан жоғары сапалы өнім алу үшін холдинг ғылыми зерттеу институттарымен әріптестік байланыста. Ғылым мен тәжірибені ұштастырып, қазірдің өзінде айтарлықтай нәтижеге қол жеткізіп отыр. Мәселен, жүгері әр гектарына 120-140 центнерден
ал соя 32-ден 49 центнерге дейін өнім береді. Өткен жылы республикада сояның орташа өнімділігі гектарына 19,5 центнер болған. Жоғары көрсеткіш шаруалар жұмысын облысқа келген сенат депутаты Султан Дүйсенбінов осылай бағалады. Байсерке аграрын өсіріп атқан өнімдерінің сапасын, соның технологиясын қарап, сабақтасты өткізіп, институттармен осы шаруа қожалықтарын араларын қосып, осы жерде өнегелі технологияларды, жаңа технологияларды көрсететін бір жақсы мекеме, өнегелі мекеме деп айтуға болады. Байсерке агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қарамағында бүгінде 3600 гектар егіс алқабы бар. 500-інде тамшылатып суару жүйесі қолданылып отыр. Мұнда да институт ғалымдары жұмыс істеп жатыр. Мақсат – отандық тұқымға сұранысты 50%-ға жеткізу. Әзірге бұл көрсеткіш 30%-ды құрап отыр. Так как наша страна ежегодно закупает. Біздің ел жыл сайын шетелдік серіктестіктерден 600-700 миллион теңгеден асатын тұқым сатып алатындықтан біз қазір олармен тұқым өңдеуде бәсекелес болғымыз келеді. Өзіміздің будандарымыз болғандықтан жаңа технологиялық операцияларды орындап жатырмыз. Бұл бағытқа қолдау зор. Институт ғалымдармен бірлесіп ең көп сұраныстағы тыңайтқыштарды, қажетті өнімдерді анықтап алдық. Енді мақсат сұранысты өзіміз қамтамасыз ету. Басқосуда мал шаруашылығындағы жетістіктер де таныстырылды. Жаңа технология ірі қараны 16 айда 380-400 келіге дейін алуға мүмкіндік беріп отыр. Бүгінде фермада 600-ден аса зенгі баба төлі бар. Заманауи тәсілмен күніне 32 литр сүт алынады. Жақында 800 басқа арналған тағы 2 кешен салынбақшы. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Қараса жұрты үлкен қуанышқа кенелді. Ауылда бұрын соңды болмаған спорт кешені пайдалануға берілді. Жастардың шынығып, шымыр болып өсуіне мол мүмкіндік туғызатын аталмыш нысанды ауыл азаматтары өз қаржысына салған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қарасазда алғаш рет бой көтерген сәулетті ғимараттың ашылуына елдің егіз жақсылары жиналды. Ақсақалдар ақпатасын беріп, азаматтар ағзарма тілектерін аямады. Салтанатпен лентасы қиылған су жаңа спорт кешенінің жалпы көлемі 500 шаршы метрге жуықтайды. Волейбол, баскетбол алаңы, стол теннисі, бокс пен күреске арналған құралы жабдықтардан бастап, зіл темір кіртасы дейсіз бе, спорттың қай түрімен айналысам деген жасқа бар жағдай жасалған. Бұл жерде жаңа бокс, волейбол, баскетбол, шаңғы спортын дамытамыз. Күрес болады, қазақша күрес, жүзу үйірмелері болады. Бұл аудандық жаңағы спорт комитетіне қарайды, және филиалы болып, осы жерде үлкен ғимарат болып бой көтерді. Тек қана қуаныш жақсылықтар үшін осы жерде, болашақ ұрпақ үшін барлығы. Бір кезде мысалы Мұқағали Мақатаев, Тұрайымбек бабаларын мақтан тұтса, қазір де шығып жатыр осы елден. Спорт, атақты спортшылар, ақындар, міне бірінен бірі ешқашан жақсылық үзілмеген қасиет топырақ, міне соған үлгі ретінде жасалып жатқан істер осылар. Атап айта кетерлігі, аталмыш кешен Қарасаздағы аманат қоғамдық қорының ұйымдастыруымен ауыл азаматтарының ауыз бірлігі арқасында бой көтерді. Туған жерге ту тігуді қашанда парызым деп санайтын алыс шуықтағы ел азаматтары түгел дерлік атсалысты. Сөйтіп берекенің қазанын қайнатқан қарасаздықтар 37 миллион теңгенің басын құрап, ағайынның көптен күткен тілегін орындады, жылға жеткізбей сәулетті нысан салып шықты. Бұған әсіресе көзінде от ойнаған жастар жағының қуанышы ерек. Бұрын соңды Қарасазда бұндай спорт комплекс болмаған еді. Міне ағаларымыздың, үлкен кісілердің қолдауымен жастарға мүмкіншілік беріліп осындай үлкен міне Ақсарайда ғимаратымыз салынып жатыр. Бұл деген біз сияқты ауылдың балаларына үлкен мүмкіндік. Енді осы Құдай қаласа осы жастардың атынан, Қарасаздың жастардың атынан осы әлем чемпионы Қазақстанның туын көкке желбірететін жастар шығады деп сенім білдіреміз. Көп-көп рахмет. Әр кезде спортпен айланысып, қазақтың елінің ауданымыздың атын шығаратын мықты белді жанашыр, қазақтың көк туын көтеретін, елімді еңірейтін азаматтар көп шықса деген ниетті. Бүгінде Нарынқолда облыс әкімінің қолдауымен Жетісу жерінде бірегей дене шынықтыру және сауықтыру кешені бой көтеріп жатыр. Оған қоса келесі жылы Сүмбе және Қызылшегір ауылдарында дене шынықтыру кешендері бой көтермек. Ал өткен жылы Талас ауылында дәл осындай нысан пайдалануға берілген. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жәнкешев, Жетісу арнасы.
Ислам құндылықтарын сақтауда ақсақалдар мен аға буынның ықпалы. Дәл осындай тақырыппен Талдықорғанда бас қосқан мүфти қатысқан бас қосу өтті. Жиынға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған өкілдігі, жетісулық имамдар, зиялы қауым өкілдері қатысты. Облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли төрағалық етті. Ұрпақ сабақтастығы, діннің асыл құндылықтары, әдет-ғұрып жайлы кеңінен айтылды. Айта кетейік, бүгінде өңірде 640 діни бірлестік бар, оның 471-і Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты ислам мешіттері мен оның филиалдары. Олар бүгінге дейін аймақта деструктивті діни ағымдардың таралуына тосқауыл болып, қоғамда діни сана қалыптастыруда ауқымды жұмыстар атқаруда. Жиын соңында конфессияаралық діни тұрақтылықты сақтау мен мешіттерде атқарылған шараларға әрдайым қолдау білдірген үшін бас діни басқарманың алғыс хаттары табыс етілді. Орталықтың марапатына өңірдің екі азаматы лайық деп танылған. Бірі ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Келемсейіт болса, екіншісі облыстық дін істері басқармасының басшысы Рахмет Естәулетов. Енді мен өзім бүгін дәл осы мезгілде мүфтияттың марапатына еленем деп ойлаған жоқ едім, бірақ осы жерде сондай қуанышты сәт мағанды түсіп отыр. Бұл енді бірлесіп атқарған жұмысымыздың жемісі дейміз. Облыста осы дін саласындағы мемлекеттік саясатты ұштастыру, оны жүзеге асыру, жаңағы этносаралық тұрақтылық пен конфессияаралық келісімді сақтауда облыс әкімінің әрдайым қолдауы болып жатқандығын жемісі деп түсінеміз. Бұл ортақ біздің абыройымыз. Қараңғы түнектегі үш жол. Жаңа өмір діни бірлестігінің бұрынғы ұстанушысы бірнеше жыл ұйым құрсауында болған. Ол онда қалай түсті, қалай сан соғып алданып қалды. Бұл туралы арнамыздың тілшісіне айтып берді. Валентина Мұшарапова Жамбыл ауданының тумасы. Осыдан 10 жыл бұрын анасынан артынша әкесі мен жолдасынан айырылып қайғыдан қан жұтқан. Жұмысы да өрге баспапты. Өміріндегі бұл қиын қыстау кезеңді Ивановна еске алса, көзіне жас алады. Қиындықпен жалғыз күрескен әйел жаңа өмір христиан ұйымынан қолдау тауып, жәрдем алатынына сенімді болған. Бұл ұйымға 3 жылдай уақытын арнайды. Они обещают, но ничего не делают. Олар уәде береді, бірақ ештеңке істемейді. Онда көбіне үй-күйі жоқ ардагерлер барады. Көмек көрсетеді деп ойлайды. Жаңа өмірге барғандардан міндетті түрде ақша талап етеді. Менде ондай қаражат жоқ. Сондықтан менің кетуіме тура келді. Ойланып қарасам, мысалы, мұсылмандар мешітте құлшылық етеді. Олардан ешкім ештеңке талап етпейді, сұрамайды. Ал бұл жерге мен келуім үшін ақы төлеуім керек екен. Жаңа өмір ұйымындағы 3 жыл жұмысы кезінде Валентина бар мүлігінен айырылған. Мұнымен қоса күнделікті күйзеліс салдарынан инсульт алады. Әйел қазір сол кезде қалай біреудің арбауына түсіп, алданып қалғанын түсінбейді. Олар адамның жеке жүйесімен жұмыс істеп, әлсіздерді, яғни өмірде тура жолдан адасқандарды таңдайды, дейді Ивановна. Осал жерін анықтайдымыз. Демек адам мұндай бірлестіктерде жылдарын беріп, жалған оқудың құрсауында жүреді. Ұйымның қол жетімсіздігі және қоғамдастық мүшелерінің қатаң өмір салты олардың дұрыс ілім алатындарына күмән тудырады. Ұзынағаштағы көптеген тұрғындар жаңа өмірдегілермен ерікті түрде байланысқа түседі. Олардың кездесулер өткізетін заңды орындары бар. Шағымдар болмайынша біз оларды бақылай алмаймыз. Бірақ біз мұны қатаң бақылауға аламыз. Олар құлшылық үйін іштен жауап алса да өз еріктері. Жеке үйім болғандықтан біз кез келген уақытта кіруге құқымыз жоқ. Қазір Валентина Ивановна адамдарды Құдай туралы ілім алуда, ол туралы бөтен жандармен әңгіме қозауда сақ болуға шақырады. Амина Құдайберген, Аделя Жаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Іскерлік тәжірибе алмасу Талдықорғанға дүниежүзілік даму банкінің өкілдері келді. Елордалық меймандар жас проджект жобасы бойынша өңірде жүзеге асырылып жатқан бастамаларды аралап көрді. Бірі жақында ғана жұмысын бастаған Сұлубол әлеуметтік сән салоны. Жобаға қатысып қайтарымсыз грант ұтып алған. Қазіргі күні орталық әрлеу сәндеу бойынша 5 қызмет түрін көрсетеді. Қаржы ұйымының өкілдері мекемеге қонақ болып тыныс тіршілігімен танысты. Істің көзін тауып, ары қарай оны дамыту жолдарын айтты. Жалпы облыста 527 әлеуметтік жоба жүзеге асырылып жатыр. 155-і қайтарымсыз 1 миллион теңгелік грантқа ие болған.
приехали для того, чтобы посмотреть проекты, которые... Бұл біздің облысқа бірінші рет келуіміз. Алматы облысы Жас Проджект бойынша ең көп жобалар жүзеге асырып жатқан аймақ. Сол үшін ойланбастан осында келдік. Қыз жігіттердің жұмыстарымен, бастамаларымен таныстық. Өткенде ғана 1 миллион грант берілген болатын. Соны қалай жұмсап жатыр, кәсіптерін бастады ма, қалай жүріп жатыр, бүгін танысып білдік. Жаман емес, осындай іскерлік көрсетсе, біздің тараптан қолдау қашанда болады. Қапшағай қаласындағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы, яғни қарттар мен мүгедектер үйінде жалғыз қолда қылғалам шебері тұрады. Тағдырдың жазуымен қос аяқ бір қолдан айырылып арбаға таңылған Бұлғын Жұмабекова ешқашанда басқа түскен ауыр сынаққа мойын сұған емес. Жалғыз қолмен ақ таңға жайып картиналар салады, сөйтіп айналасындағы сағы сынық қам көңіл қариялардың да өмірге деген құлшыныстарын арттырып келеді. Мойымау керек. Мойымау керек, шыдау керек, шүкіршілік ету керек, сабырлық ету керек. Сол ілініп, салынып, инеден жіп құралып, сүйтіп-сүйтіп болады. Ешқашанда бірден сразу бірдеңе бола қалмайды. Бұл рухы өр жігері құрыштай қазақ қызы Бұлғын Жұмабекова, Қапшағай қаласындағы қарттар мен мүгедектер үйінің тұрғыны. 2010 жылы пойыз тазалықшысы болып жүргенде жан түршігерлік шырғалаң орын алып, вагондардың арасына қысылып қалған. Су ішерлігі бар екен, жаны аман қалды. Десе де 32 жастағы келіншек сол жолы бір қол екі бірдей аяқтан айырылды. Сөйтіп жақындарына салмақ салғысы келмеген қайсар қыз 2012 жылдан бері осы мекемені паналап келеді. Көкіректі кеулеген арман мен аңсары, іштөртеген әттеген айымен ауыр мұңы нәзік жанына маза берсін бе. Ал сондағы көңілгі жалғыз демеу болары осы қылғалама. Жоғары оқу орнын тамамдамаса да қиялдан туған осынау ғажайып картиналар Бұлғынның ішінде бұғып жатқан асыл дүниелер іспетті. Күлдерімде әрбір картинканың қылықтары да сарды қызыл ашық қой көріптіз көрімізде. Ашық негізі. Ойлаймыз, ашық свет, өмірімізде ашық болса бәрі, темный краскалары аз болса, светлылары көп болса. Бұлғын Мұрсәлім қызының картиналарында нәзіктік пен сұлулық, көрікті гүлдер көмкеріп, тамаша табиғатпен жымдасқан қамсыз ғұмыр, еркіндік пен еркелік, жалғыздықтан ада риясыз махаббат, болмысындағы өрлік пен асау жастық сияқты пенде қиялындағы құнды дүниелер бейнеленеді. Десе де басқа түскен қорғасындай ауыр тағдырына ахұрып налып, өзегі талып өкініп отқан аруана жоқ. Қайта қатал сынаққа қасқая қарап, қиындыққа бас иегісі келмейді. Негізі маған бұл өмір, бұл мына интернат, мына осы мүгедектік өмір маған көп сабақ болды. Мен кейін қартайғанда, зато мен өзім шүкір тобы ойлаймын енді. Келешек жастарымызға, болашақтарымызға мен осындай күйде отырып, сөзбен айта алмасам да, осы картинка арқылы жеткізіп, түсінерін адам түсінеді, өнердің адамдары деп ойлаймын. Бұл үлкен сабақ болар. Жаңағы жарым жан болып қалғанына қарамай-ақ, әлі де өмірге құштарлығы бар. Жас, жалынды, ашық, жарқын, барлық адамдармен тіл табысып кете алады. Мейлі қалай десекте сүйегі сүттен, жүрегі еттен жаралған адам баласы ғой. Өзі арбаға таңылғанмен ақшабұлттың аржағында қалықтап жүрген асау армандары да аз емес. Ендігі өмірдегі басты қызығы жалғыз ұлы. Биыл универдің соңғы курсында оқиды. Күні-түні кірпігілмей жаратқаннан тілейтіні де сол құлыншағының амандығы. Кейін үлкен болғанда, мама, мен сені алып кетемін дедім. Мама, мен сені дипломы бітірші. Я, олым, мен сенімен тұрамын ғой деймін. Немере сүйгім келеді, келін көргім келеді. Оларға да өзім тәрбиемді бергім келеді. Рисование сабағынан менде бір ұстаз болғым келеді келешекте. Осынау жұмыр жер бетінде неше қилы тағдыр иесі бар. Кейбірі сыңғыш, мұрт кеткіш. Тіпті кейбірі 12 мүшесі сау бола тұра масылдыққа бейім. Өмірге өкпешіл, ал жалғыз қолымен ақ кез келгеннің қолы жетпесті бағындырып, таспауыр тағдырын күле қарсалып сырласын айналдырып отырған Бұлғындай жігерлі анаға қарап, сүйінбеске қызық басқа шараңыз жоқ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда IQ дода зияткерлік ойындарының финалдық ойыны өтті. Бұл авторлық жоба. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Финалды ойынға Талдықорған, Қапшағай қаласы мен облыстың 5 аудан өкілдері жиналды. 7 команда 7 тур бойынша бақтарын сынады. Әр кезең бойынша уақыт беріліп, командалар ақылдасып жауап берді.
Қатарында мемлекеттік қызметкерлер, мұғалімдер, жалпы 18 жастан асқан азаматтар білімін сынға салды. Зияткерлік сайыс, елбасы идеясының төңірегінде біріктіру, қазіргі заманның жаңа жағдайларына сәйкес зияткерлік даму. Алматы облысы тұрғындарының зияткерлік деңгейін арттыруға жәрдемдесу дейді рухани жаңғыру жобалық кеңсе қызметкерлері. Әр кезең бойынша дүниетаным, логика, тақырыптық сұрақтарға мүдірмей жауап берген командалар марапатталды. Үшінші орын және 600 мың теңгені Панфилов ауданы еленді. Екінші орын 750 мың теңге Қапшығай қаласы командасына бұйырса, бірінші орын 900 мың теңгені Ақсу ауданының Эрудит командасы жеңіп алды. Жеңіске жеткенімізде қуанышымызда шек жоқ. Біз енді Ақсу ауданынан келген командамыз, барлығымыз ұстазбыз. Арамызда жас мамандар да бар. Осы салаға талай еңбегін сіңірген ардагерлер де бар. Мысалға айтсақ, өзім тарихшы маманмын. Арамызда дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері бар, психологтар бар. Осындай жарысты ұйымдастырып отқан Алматы облысының басшылығына алғысымыз мол. Және де осындай жарыстар болашақта дәстүрге айналады деген ойдамыз. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Келер күні амандықта қауышайық.